Краснояр ауылындағы көп салалы инновациялық колледж мен Team Agro серіктестігі бірлесіп, оқу орнының базасында шағын кәсіпорын ашты. Қазірдің өзінде студенттер элеваторларға арналған жабдықтарды әзірлеп, өндірумен және құрастырумен айналысуда. Оқушылар слесарь жөндеуші, электрогазбен дәнекерлеуші біліктіліктері бойынша дайырлықтан өтуде. Есептеу техникасы және ақпараттық желілер мамандығының студенттері компас HD, Autodesk инвентор бағдараламаларын және басқа платформаларын зерттейді. Арнайы техникада өндірістік оқыту шеберлері мен студенттер үш өлшемді кеңістік саласында бөлшектерді әзірлеу, металды кесу, өндеуден кейін бөлшектерді түсіруді және оларды жасауға арналған бағдарламаларды жазады. Есептеу техникасы мамандығының бірінші курс студенттері конструкторлық құжаттамаларды, түрлі сызбаларды, дәнекерлеу жұмыстарын әзірлейді. Металды кесуге арналған станоктар мен дәнекерлеу аппараттары да бар. Team Agro компаниясы құны 12 миллион теңгені қосымша жабдығын да жеткізді. Колледж базасының жанынан осындай кәсіпорын ашу аса қажет болды. Оқушылар білім ошағының аумағында тәжірибеден өткен кезде барлық қажетті дағдыларға машықтанады. Болашақта жас мамандар өз қызметінде тәжірибелі әрі мейлінше білікті болады. Кәсіпорында тәжірибеден өтетін студенттерге екінші курстан бастап ақы төленеді. Бірлескен кәсіпорын құруға мүмкіндік бар екенін білдік. Қазір оның жемісін көріп отырмыз. Құрал жабдық өндіріледі. Студенттер мамандықтарын бойынша білім алады. Сондықтан бізбен бірлесіп жұмыс істеуге келіскен колледж ұжымына алғысымыз шексіз. Айта кету керек, Краснояр ауылындағы көпсалалы инновациялық колледжінің 85 жылдық тарихы бар. Ақмола облысы бойынша үздік колледж деп танылған оқу орны. Меруерт Мұратова, Вероника Цветкова, Әлішер Шакубаев, Көкше ақпарат.